Қазақстанда өткен аптада 76 адам коронавирустан қайтыс болған. Осы індет расталған тағы 110 адамның өліміне не себеп болған әлі анықталып жатыр. Үрейлі күндер, қорқынышты сандар. Осындай жағымсыз статистиканы айтқан денсаулық сақтау министрі тіпті індет жұқтырғандардың саны ресми ақпараттардан әлдеқайда көп болуы мүмкін екенін де жоққа шығармады. Конечно, возможно, этих случаев больше. Яғни COVID жұқтырғандардың саны бүгінгі таңда ресми тіркелген 50 мың адамның көп болуы мүмкін деген сөз. Ауырса да үйден емделіп, одан қалды симптомдар анық байқалмаған соң вирус жұқтырған білмей жүргендер қаншама. Денсаулық сақтау министрі тестілеу нәтижесінде індет расталғандарғана есепке алынады деп отыр. Осы орайда коронавирустан қайтыс болғандардың нақты санына қатысты да сұрақтар туындаған. Өлім-жітім көрсеткішін әр аптаның соңында жариялаймыз деген министрлік өкілдері өткен 7 күннің мәліметін Астана күні өткен соң түнде бірақ жариялаған болатын. Егер бұған дейін күн сайын қайтыс болғандардың саны 1-2 адам болса, қазір өлім-жітім көрсеткіші жоғары. Өкінішке орай комиссия құрамындағы бірқатар медициналық қызметкерге індет шығып, ауырып жатқанында ескеру керек. Сондықтан комиссия науқастың өліміне нақты не себеп болғанын анықтап үлгермей жатыр. Өткен аптада 76 адам COVID-тан қайтыс болса, тағы 110 өлім бойынша әлі тексеру аяқталмады. Бұдан бөлек министрлік өкілдері енді өкпе қабынуынан көз жұмғандар туралы деректерді де жариялап отырамыз деп уәде берді. Өйткені пневмония мен тұмаудың ауыр түрімен сырқаттанғандар көп екен. Бүгін ел бойынша стационарларда ПЦР нәтижесі теріс, пневмония мен 28 мың пациент ем алуда, пациенттердің 98.9% жағдайы орташа ауыр деп бағаланады. Солардың ішінде 330 пациенттің жағдайы ауыр. Қарапайым халық коронавируспен күрес үшін деп бөлінген ақша қайда деген сұрақты жиі қойып жүр. Сөйтсек, денсаулық сақтау министрлігіне бүгінге дейін 114 миллиард теңге берілген екен. Оның ішінде 40 миллиард 58 миллион теңге үкіметтің резервінен бөлінді. 21 миллиард 184 миллион теңгеге жеке қорғаныш құралдары алынды. 2 миллиард 30 миллионға дәрі-дәрмек пен медициналық бұйымдарды сатып алуға. 2,5 миллиард зертханалық жабдық, коронавирусты анықтайтын тест жүйесін сатып алуға. 13,7 миллиард теңге ПТР әдісімен зертханалық қызмет көрсетуге жұмсалды. Республикалық бюджеттен бөлінген 74 миллиардтың 40 миллиардтан астамы коронавируспен күресіп жүрген медициналық қызметкерлер, карантинге атсалысқан өзгеде мамандарға үстемақы беруге жұмсалыпты. COVID жұқтырғандарды ауруханаларда емдеу үшін 20 миллиардтай бөлінген. Үш қалада жаңадан аурухана салу үшін 15 миллиард теңгедей кетіпті. Ал бұл шығындар вирус жұқтырса да симптомдары байқалмайтын адамдарға қатысты емес сияқты. Өйткені министрлік өкілдері ауру белгілері жоқ науқастарға мүлдем дәрі ішпеу керек деп кеңес беріп отыр. Бақтияр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұр-Сұлтан.